Талай жас өнерпаздардың жұлдызын жаққан елімізге белгілі режиссер Ақан Сатаев осы уақытқа дейін тарихи фильмдерді түсіріп көпшіліктің көзайымына айналды. Енді Ақан Мырза комедияны қолға алмақ. Жаңа туынды әріптестерінің түсірген дүниелерінен де ерекше болмақ. Толығырақ Ұлжан Арыстанбекқызының бейнематериалында. Я ни одну песню на казахском не знаю. Пока не споешь и куда не пойдешь. Это моя вечеринка. Что это такое? Скриптонит. Я же тебе сказал что-нибудь казахское. Но он же казах. Қазақстанның киноиндустриясында комедиялық жанрдағы фильмдер көшті бастап тұр. Отандық режиссерлар түсірген туындылар да көбейіп келеді. Актерлердің шеберлік деңгейі де артып отыр. Әрине, бұл қуантарлық жайт. Осыған қарап, болашақта елдегі кино өнеркәсібінің көптеген табыстарға жететінін байқауға болады. Сен қыздарың атты тек қана зарплатты ғана көрген ғой. Кагонет болма, айтшоңға кешместі. Елімізде кез келген жобаны жүзеге асырып, көрермендердің қошеметіне бөленетін режиссерлардың бірі ол Ақан Сатаев. Тек елімізде ғана емес, шетелге де танымал. Мәселен, Ақан Сатаев түсірген «Анаға апарар жол» фильмі Нью-Йорк қаласында өткен «Уилинг» халықаралық кинофестивалінде үздік көркем фильм аталымында жеңімпаз болды. Айта кетейік, 2018 жылы «Кәсіпкерлер» атты жаңа фильмін айналымға шығарып, «Томирис» және «Елбасы жолы Астана» атты туындыларының түсірілімін аяқтаған отандық режиссер бұрын соңды көрермендерге ұсынып көрмеген жаңа жобасын қолға алмақ. Біз көптен бері комедия жанрындағы отандық фильм түсіруді ойладық. Көпшіліктің пікірін білу үшін әлеуметтік желіде оқырмандарым арасында кішігірім сауалнама жүргізсем ба деп жүрмін. Бастысы ниет қой. Әлі сюжеттік желісін ойластырған жоқпыз. Тың дүние түсіру үшін өзіңіз білесіз, жақсылап сүзгіден өткізу керек. Сценарийін жазамыз, рөлге сай келетін актерлерді іздейміз. Барлығы бір-екі күнде біте салатын тірлік емес. Біраз дайындық пен уақытты талап етеді. Асығыстықтан шала шыққан туындыны көрермендер тек бір-ақ рет тамашалайды. Сондықтан біз фильмнің ғұмыр ұзақ болу үшін жақсылап еңбек етеміз. Ақан Сатаевтың айтуынша, жаңа комедиялық жанрдағы жоба коммерциялық мақсатты көздейді. Одан бөлек режиссер бокстан олимпиада чемпионы Серік Сапиевтің өмір жолына арналған фильмді түсіруді бастап кетті. Алматинский фестиваль. Киносүйер қауымға ұсынар фильмдеріміз жетерлік. Біздің ұжым киім ки тукты түсіріп монтаждап жатыр. «Каникул офлайн» фильмінде көпшілік жылы қабылдады. Одан бөлек «Боксер» атты қысқа метрлі отандық туындыны дайындаудамыз. Күзде Алматы кинофестивалі өтеді. Бәріне үлгеруге уақыт тауып, тыңғылықты жұмыс жасап жүрміз. Фильмнің жоғары бағаға ие болуы ең алдымен режиссердің еңбегі. Одан соң актердің кәсібилігі. Ендеше түсірілім тобына шығармашылық табыстар тілейміз. Ұлжан Айнақұлова, Сержан Мелдахан, Хедлайнер.